Ерте, ерте, ертеде бір кемпір мен шал өмір сүріпті. Кемпірім, маған бауырсақ пісіріп берші. Жарайды, шалым, пісіріп берейін. Кемпір қаймақпенен ұн илеп, дөңгелектеп алды. Ыстық майға салып, бауырсақты пісірді. Тәтті бауырсағым, сені осында суытуға қояйын. Маған бұл жерден тезірек қашу керек. Вау! Қандай керемет! Атамнан да қаштым, апамнан да қаштым. Бұл не екен? Домалап келе жатқан? Мен бауырсақпын. Сен кімсің? Мен қоянмын. Бауырсақ, мен сені жеймін. Қоян, мені жемеші. Саған ән айтып беремін. Атамнан да қаштым, әжемнен де қаштым, қояннан да құтылдым. Бауырсақ қоянды оңай алдап, орманға қарай домалап кетті. Қасқыр бауырсақтың алдынан шықты. Бауырсақ, бауырсақ, мен сені жеймін. Ой, қасқыр, мені жеуге асықпа. Менің әнімді тыңдашы. Тамнан да қаштым, әжемнен де қаштым, қояннан да құтылдым, сенен де қашамын, қасқыр. Бауырсақ орманда домалап келе жатып, суға түсіп кетті. Бауырсақ судан аман шығып, жағаға домалап шықты. Бауырсақ, мен сені жеймін. Мені жемеш, мен саған ән айтып беремін. Атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, қояннан да қаштым. Қасқырдан да қаштым, аю сенен де қашым құтылам. Бауырсақ аюдан да қашып құтылды. Сәлем, бауырсақ, маған ән айтып берші. Атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, қояннан да құтылдым. Бауырсақ, даусың әдемі. Менің құлағым нашар естиді, тұмсығыма шығып ән айт. Атамнан да қаштым, апамнан да қаштым, қояннан да құтылдым. Міне, балалар, осымен ертегіміз аяқталды. Каналға тіркеліп, лайк басып қой.